Мына сервант қай жылдан бері келе жатыр? Сіз ес білгелі бар ма, әлде? Жоқ, өзім алғам. Өзіңіз қай жылы? Ей, ұмытып тұрмын енді. 30 жылдан асып кетті. 30 жылдан асты ма? Мхм. Мен осы жерге көшіп келгелі 26 жыл болды. Одан бұрын алғам. А, бәрекелді, 30 жылдың, 30 жылда біраз нәрсені көрген сервант екен ғой. 30 жылдан асты. Мынау жоғарыдағы нелерді көріп отырмын, тойбастарға қойылатын нелер мынау? Бір жылда мен келін түсірдім, мына кіші келінді, и қыз ұзаттым содан. Ары бері ауысқан нелер. Оны не қылайын десем, немере керек болып тұр ғой. Алда енді немереңіз үйленейін деп отыр дедіңіз ғой? Иә. Бұйыртса. Соған жинап жатсыз. Екеу, төртеу, алтау, сегіз, тоғыз. 12 ма, 15 пе, сондай. Иә, тағы да бір төрт бес тойға барсаңыз, жиналып қалады екен мына біраз, иә. Иә. Болды. Тойыңызға шақырмай ақ қойыңыз, келмейміз. Келемін, еще как келемін. Келіңіз, келіңіз.